Баршаңызға сәлем! Ең үздік ақпараттық жоба Алина Ньюстың екінші маусымы сіздермен бірге. Алина Ньюс екінші маусымында біз көп қызықты дүниелер дайындадық. Жаңа интерактивтік студиядан бастап жаңа айдарларға дейін. Ең жарқын оқиғаларды сіздерге жеткізу уақыты келді. 3 жастағы Керейдің бейне ролигі әлемдік хитке айналды. Әкесі түсірген бейне жазбада Керей Норма шелегін ұстап, қаздардан қашып бара жатады. Әкесі қатты күліп тұр. Видео 150 миллион қаралым жинады. Бұл роликті бөліскендердің қатарында әйгілі америкалық рэпер Snoop Dogg та болды. Бұл сүйкімді амбассадордың видеосына дереу жауап беріп, Керейдің отбасына Норма бояуын қорын, ал Керейдің өзіне керемет ойыншықтар сыйладық. Енді Керейде бәрі нормада. Басты жаңалықтар қысқаша. Алина Групп негізін қалаушысы беделді бизнес шара Шаңырақ форумына қатысты. Шаңырақ — Қазақстанның ең үлкен бизнес форумы. Ол кәсіпкерлерді, инвесторларды және пікір көшбасшыларын біріктіреді. Биыл форумға 3 мыңнан астам қатысушы жиналды. Ерлік мырзаның сөз сөйлеуін сіздерге міндетті түрде жеткіземіз. 2025 жылғы 23 тамызда Астана қаласында үшінші республикалық шеберлер мен құрылысшылар слеті сәтті өтті. Алина Групп осы жарқын оқиғада бас серіктес атанды. Шебер сыныптар, нетворкинг, конкурстар және Алина бренд өнімдерінің тест-драйвтары слет қатысушыларына ерекше әсер қалдырды. Ал енді жаңа айдарымыз «Бізге жұмыста не көмектеседі?». Назарларыңызға Велиховка карьерінен алиналықтардың арнайы сюжетін ұсынамыз. Енді жұмыста, мысалға, мына техникалар жаңа болса, уақытында қарап, май алмаса, уақытында қарасаң, техника жақсы болса, жұмыстар жақсы жүреді. Адамның өзінің жаңағы несі болады, шапшаңдылығы, бәріне үлгеріп тұрсаң, соның өзі біраз жұмысын нетуге көмектеседі. Спорт жаңалықтары. Қаратау филиалында газ электр дәнекерлеуші болып жұмыс істейтін Жалал Абдуллаев Ыстық көлде өткен халықаралық ойындарда армрестлингтен бірінші орын иеленді. Біз Жалалды шын жүректен құттықтаймыз және жаңа да мықты жеңістерге жетуіне тілектеспіз. Now, your favorite English club. Last week, colleagues from Malaysia visited our Almaty office. A sales specialist and a lab assistant conducted training on sales of the VTech brands for the Alina Group marketing and sales departments. Бізбен бірге болыңыздар. Және Алина Ньюстың жақсы жаңалықтарынан хабардар болыңыздар.